Біздің келесі дамытушы ойыншығымыз осындай әдемі, 3 жастан жоғары балаларға арналған, санап үйренуге арналған және де қолдың моторикасын дамытуға бағытталған ойынымыздың бірі. Мұнда мынадай әдемі сандар орналасқан, жеке жеке жазылған 20-ға дейінгі сандар және де қосу, азайту, үлкен кіші белгілері бар мұнда. Міне, бұларды біз былай қоямыз. Мысалы, 6 азайту 2, осылай қоямыз да, тең 4, иә. Бірінші бала осылай санап алады. Одан кейін мына шариктер арқылы біз жұмыс жасаймыз. Бұл шариктердің өзін екі деңгеймен жұмыс жасаймыз: бірінші қысқыш арқылы, одан кейін мынадай қасық арқылы алып үйрену керек. Қолдың ептілігіне байланысты бала үйренеді бұны. Мына жаққа алты шарикті жинаймыз. 6 азайту 2, иә. Мына жаққа екеуді санап білу керек бала. Одан кейін мына жақта 4, мына жақтан алып салсақ болады: 3, 4. Және де екінші вариант: бұл жерде мына түстермен сорттауға болады. Мысалы, 2 болса, екі жасылды тастап, солай түстер арқылы сорттауға да болады. Әдемі осындай қалташасы бар. Осыған ойыншық шашылып қалмас үшін мына заттардың барлығын былай ішіне салып, жинап қойсаңыздар болады.